Аймағымызда жылдағы үрдіспен үй құрылысы қарқынды. Қарағанды облысында бұл 3442 пәтерді пайдалануға беру жоспарланып отыр. Бұл ретте Қарқаралы мен Осакаровкадағы үйлерді салуға, Саран мен Шахан кентіндегі тұрғын үйлерді қайта жаңартуға облыстық қазынадан қаражат бөлінді. Үй тұрғызудағы ауқымды жұмыстар барысы әкімдіктегі алқалы жиында қарастырылды. Қарағанды облысында биыл қаржыландыру көздері есебінен 450 мың шаршы метр тұрғын үй салу көзделіп отыр. Жалпы соңғы бірнеше жыл біздің өңірде үй тұрғызу көрсеткіші жоғарылап отыр. Тұрғын үй құрылысын жоспарлау бағытындағы жобалы істер талқыланған алқалы жиында жауапты басқарма басшысы биылғы жылы өткен жылмен салыстырғанда үй құрылысы 6% көп болғалы отырғандығын атап өтті. Нақтылай өтсек, 3442 пәтерді пайдалануға беру жоспарланған. Из общего объема выделенного жилья коммерческое жилье составит. Жалпы көлемнің ішінде коммерциялық тұрғын үйдің үлесі 57%, мемлекеттік тұрғын үйдің үлесі 38%, және жеке тұрғын үйдің үлесі 11% құрайды. Қолданысқа берілер үйлердің 78% облыстық орталықта. Өткен жылмен салыстырсақ, былтыр облыс орталығындағы үй құрылысының көлемі 83% құраған. Яки бұл дегеніміз биыл облысымызға қарасты қалалар мен аудан орталықтарында үй тұрғызу ісі жанданғалы отыр. Мәселен, Қарағанды, Балқаш және Теміртау қалаларында 8 кредиттік үйді іске қосу көзделген. Бұл отбасы банк арқылы кезекте тұрған 459 тұрғынды баспанамен қамту. Үй кезегінде тұрған әлеуметтік қорғалатын санаттағы тұрғындарға жалға тұрғын үй беріледі. Ал аудандардағы құрылыс десек, облыстық бюджеттен Қарқаралы мен Осакаровкадағы үйлерді тұрғызуға, Саран мен Шахан кентіндегі тұрғын үйлерді қайта жаңғырту қаражат бөлінді. Для реализации мероприятий жилищного строительства из бюджета на 2024 год. Тұрғын үй құрылысына қатысты іс-жоспарларды жүзеге асыру мақсатында 2024 жылға бюджеттен 8,8 миллиард теңге бөлінді. Облыс бойынша үй кезегінде тұрғандардың үлесі Қарағанды қаласында көп. Аймақ басшысы Қарағанды әкімінен кезекте тұрғандар санын азайту үшін қандай жұмыстар жоспарланып отырғанын сұрады. Кеңес отырысында Теміртау және Балқаш қаласының әкімдері де тұрғын үй құрылысы жоспарлары туралы баяндады. Бұл қалаларда биыл баспана тұрғызуға басымдылық берілген. Теміртауда 370-ке жуық отбасы жалдамалы пәтерлермен қамтамасыз етілмек. Балқашта да үй тұрғызу назарда. Бізде 2002 адам тұр әр санат бойынша. Кезекте. Былтырғы жылы осы бойынша 88 пәтер тапсырылды. Қазіргі таңда 45 пәтерлік 5 қабатты үй отбасы банк несие арқылы берілуге дайындалып отыр. Сәуір айында конкурстық процедураларды бастап осыны беретін боламыз. Ермағанбет Бөлекбаев жиын соңында тұрғын үйді уақытылы пайдалануға беру үшін барлық шараларды қабылдауды тапсырды және жұмыс сапасына назар аударуды қадап айтты. Пәтерлерді тапсырғаннан кейін тұрғындар тарапынан көптеген сұрақтар туындайды. Ондай келеңсіздіктерге жол бермеу керектігін атап өтті. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-арна.